Assalamualaikum Kazak eli. Bugünkü bizim videomuz Kazak'tın tañbaları jaylı boladı. Jalpı Kazak'tın tañbalarının türü öte köp. Sol tañbalardın birine toxtala kettim. Mısalğa mına tañba. Bu abak tañbası. Al mına tañba. Өздеріңіз білетіндей, бұл таңбаның атауы тарақ. Формасының өзі тараққа келіп тұр. Орысша бұл таңбаны тризубец, не болмаса гребень деп атайды. Тарақ, не болмаса айыр деген сияқты. Ендігі мәселе, бұл тарақ таңбасы туралы айтатын болсақ, бұл таңбаны қолданған руларының бірі ол Жалайыр руы. Одан кейін төрелердің де таңбасы осы тарақ таңбасы. Өзінің атауы айтып тұрғандай тарақты деген ру бар орта жүзде. Тарақтылардың да таңбасы осы тарақ таңбасы. Одан кіші жүздегі ноқтағалар, табын тамаруларында да осы тарақ таңбасы қолданылады. Жақында ғана баспадан Асқар Селеубаевтың Евразияның шынайы тарихы деген кітап 1000 дана болып шықты. Бұл кітап Қазбекбек Тауасарұлының 18-ші ғасырда жазылған «Түп-түқияннан өзіме шейін» деген кітапқа сүйеніп жазылған. Бұл кітап «Түп-түқияннан өзіме шейін» кітабын тәпсірлеп береді деп айтсам, қателеспеймін. Ендігі мәселе жаңа тарақ таңбасы туралы айтып отырмыз ғой. Бұл «Түп-түқияннан өзіме шейін» кітабында Шыңғысханды Жалайыр руынан таратады, ата шежіреде. Жалайыр руынан таратады. Енді осы кітаптағы біраз мәліметтерді сіздерге оқып берейін. Шыңғысханның дейді Жалайыр тайпасына шыққаны да даусыз дейді. Себебі оның жаңағы және төрелердің дейді тарақ таңғалы болуы дейді. Тарақ атам заманнан қазірге дейін Жалайыр тайпасының тамғасы дейді. Оған ешкімнің дауы жоқ дейді. Әрине, оған ешкімнің дауы жоқ. Мысалға, қытайлар Шыңғысхан деген фильм түсірді дейді. Сол фильмнің өзінде жаңағы Шыңғысханның киетін киімінде, төсінде тайға таңба басқандай тарақ тамғасы оның шыққан теге Жалайыр екенін мойындап айғайлап тұр дейді. Мысалы дейді, орта жүзде арғынның ішінде тарақты дейтін ел бар дейді. Олардың аты айтып тұрғандай тамғасы да тарақ дейді. Шындығына келгенде тарақты да Жалайырдың бір тармағы дейді. Себебі мына Жалайырдың баласы Манақ. Сол Манақтан үш бала тарайды. Орақты, тарақты, жазықты деген. Кейіннен жаңағы тарақтылар орта жүзге сіңіп кеткен болу керек. Себебі таңбалары да жаңағы тарақ таңбасы. Дәл осы сияқты дейді, Шыңғысханның да оның бүгінгі ұрпақтары төрелердің де таңбасы тарақ болу олардың Жалайыр тайпасының өкілдері екенін бұл тартпайтын дәлел. Енді шынымен де таңбаға біз көп мән беріп, осы таңбалардың шығу төркінін біз зерттеуіміз керек бізді. Тарақ таңбасы жайлы айтатын болсақ, украиндардың және де қырым татарлардың да осы тарақ таңбасын қолданатын бәріміз байқап біліп жүрміз. Оны этнографтар да білу керек деп ойлаймын. Мұнда енді «Түп-түқияннан өзіме шейін» кітабының 97-ші бетінде жазылған деректермен сіздермен бөлісіп кетейік. Темір Найман тауда бүкіл қазақ Ақ, Жан, Бал, Бол төртеуінің тұқымы тегіс хан көтерген соң өзінің ордасын, қарсысын түгендеді. Бас уәзірге елге атақ даңқы дәріптелген Тұранбай баласы оранды алды. Еркін уәзірлікке арғын Қуандық Тоқы биді қойды дейді. Жалайыр қорым баласы Мұқалі әмір болды. 500,000 әскерді бастағандардың көбі біздің түркілер қазақтар еді. Рас, Шыңғыс қолында монголдар да болды, олар бар жоғы 4,500 ғана адам еді. Одан басқа 32,000 татарлар барды. Татарлар да түркше сөйлейтін жұрт болатын. Шыңғыстың 500,000 соғыс қолы тегіс түркше сөйлейтін.
450 маңдайы арыстың 5 баласының үрім бұтағы болатын. Түркше сөйлейтін деген сол қазақша сөйлейтін, жа, түркі, түркі деген ғой. Біздің тарихымыз тереңде, жалпы осы кітапты оқып шығуға кеңес беремін. Әлі дүкен сөрелерінде пайда бола қойған жоқ ол. Кейін дүкендерде пайда болса, тағы да сіздерге қосымша ақпарат бере жатармын.